Шымкенттің мектеп директорлары кабинеттерін босатып жатыр. Ауданы кен кабинеттер оқушылар оқитын сыныптарға айналады. Ал білім беру ордаларының басшылары мектеп ғимаратының бірінші қабатына жайғасуда. Және директор кабинеті 32 шаршы метрден аспайтын шыны қабырғадан жасалу тиіс. Бұл Open Space жобасының талабы. Ауданы атшап тұрым, іздеген жан қатқабаттан адасып табатын директор кабинеттерінде енді оқушылар дәріс алады. Мектептің бірінші қабатында орналасқан ашық кеңістік мекемеде болып жатқан жағдайды толық бақылауда ұстауға мүмкіндік береді. Осындай негізде басталған Open Space жобасы Шымшаһарда жемісті жүзеге асуда. Келген кез келген ата-анамен, қонақпен, жаңағы оқушылармен қалай кіріп жатыр, қалай шығып жатыр, бәрін қарап отырып, көріп отырып. Ашық кабинеттер призмасы сыбайлас жемқорлықтың тәуекелдерін азайтудың тиімді тетігі. Бүгінде қаладағы барлық білім беру мекемесінің директорлары ауданның кен кабинеттерін босатқан. Абай атындағы нөмір 90-шы мамандандырылған дарынды балаларға арналған мектеп-лицейі талап үдесінен толық шығып отыр. Және оның талабы бар еді. Мысалға айтатын болсақ, мектеп басшысының кабинетінің шаршы метр отырған 32 жаңағы шаршы метрден аспау керек деген сияқты. Бұл 18 шаршы метр. Бұл енді арнайы мектеп құрылысында өзі жобасында бар кабинет бұл. Арнайы жасақталған. Мектептің ашылғанына 8 жыл болды. Енді жалпы мектептің тәжірибесінде енді келген атана немесе басқа да қонақтар ол мектеп басшысына келген болса, кез келген уақытта ол міндетті түрде мектеп басшысымен кездеспей қалдым немесе қабылдамай қойды деген ондай мәселе біздің мектепте болған емес. Кабинет шынылы айна қабырғалармен қоршалған. Мұндағы басты мақсат ата-аналармен тығыз байланыста болу. Мекемедегі қауіпсіздік шараларын назарда ұстау. Жаңа оқу жылында бұл мектепте 16 бірінші сынып ашылмақшы. Осыған орай алғашқы сынама сабақтар басталып кетті. Талапқа сай жаңағы балаларды арнайы туннелден өткізіп, қолдарын санитарлық гигиеналық затпен сүртіп, дене қызуларын тексеріп кіргізді. Біз мұғалімдерге тапсырдық, оқу басталып кетті. Қазір қызымды күтіп тұрмын. Мектепке күнделікті қызымды алып кетіп, алып келуге өзім жауапты боламын. Себебі мектепте баланың оқығаны ыңғайлы, әрі ұстазды бетпе-бет көріп, оқыған кезде жаңағыдай үйдегідей еркін су болмайды. Айтпақшы, дарынды балаларға арналған нөмір 90-шы мектеп гимназиясына Хәкім Абайдың есімі берілді. Бұл бастама ұлы ақынның 175 жылдық мерейтойына орай жүзеге асып отыр. Пандемияға байланысты мекеме барлық санитарлық талаптарды сақтаған, сондай-ақ кіреберістерде дезинфекциялық дәліз және антисептикалық құралдар орнатылған. Яғни оқушылар мен ата-аналардың және мұғалімдердің қауіпсіздігі басты назарда. Гүлсанат Қалмырзағызы, Руслан Тілеуберді, Гүлмаржа Молдадос, жаңалықтар. Шымкенттің білім беру ұйымдары жылу маусымына 100% дайын. Бұл туралы білім басқармасының басшысы онлайн форматта өткен тамыз кеңесінде мәлімдеді. Басқарма тарапынан атқарылған жұмыстар мен өзекті мәселелерге тоқталып өтті. Жанат Тажиеваның айтуынша, бүгінгі таңда 3-ші мегаполистегі білім мекемелерінің жылыту жүйелерін жөндеу, қысымдау жұмыстары толық аяқталды. Бүгінде жеке қазандықпен жылытылатын 25 мекемеге 4793 тонна қатты және 190 тонна сұйық отын тасымалданып, жұмыс қарқынды жүргізілуде. Жалпы жылыту маусымына жоспарланған қатты және сұйық отындар арнайы лабораториядан өткізіліп, сертификаты алынды.